Достар, сәлем! Бұл видеода Сеулдегі ерекше кітап кафе дүкендері туралы айтатын боламын. Ең біріншісі, суретте көріп тұрғандарыңыздай, Чегыро деп аталады. Бұл бір мезгілде кафе және кітап дүкені болып табылады. Ханган өзенінің маңайында орналасқан, яғни терезесінен Ханган өзенін тамашалай аласыздар. Қазіргі заманғы әдебиет, бестселлерлер және табу өте қиын болатын ескі кітаптардың кең таңдауының арқасында бұл кафеге кітап әуесқойлары жиі келеді. Екіншісі Blue Square Book Park деп аталады. Итэвон ауданында орналасқан, ғылымды дәріптеу және академиялық қарым-қатынасты арттыру үшін құнды әдеби шығармалар мұрағатын құру мақсатында жасалған кітап паркі болып табылады. Үшіншісі Book by Book. Бұл кафе әсіресе осы аймақтағы кеңсе қызметкерлері арасында өте танымал. Мұнда түрлі әдеби жанрлар, басқа да жанрдағы кітаптарды таба аласыздар. Сондай ақ мұнда кітап, жаңа шығып жатқан кітаптың тұсаукесерлері, талқылаулары және бір күндік сабақтар өткізіледі. Егер сізге осы ақпарат пайдалы болса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдыда бұдан да көптеген пайдалы видеолар болады. Назарларыңызға рахмет!